Түркістан облысы, Шардара қаласы номер 16 колледж, өндірістік оқыту шебері Рахматулла Ақмарал. Сабақтың тақырыбы костюм композициясы. Сабақтың мақсаты костюм композициясының негіздерімен таныстыру, жаңа модельді ойлап шығаруда маңыздылығын, ерекшеліктерін түсіндіру, түстер туралы білімді нығайту, костюмда қолданылатын түстердің үйлесімі жайлы ақпарат беру, оқушылардың белгілі бір кәсіпке деген бейімділігін дамыту, білім қорларын молайту, жоғары талғамның қалыптасуына ықпал ету, киімнің көркем жобасын жасай білуге, еңбектегі тәртіптілікке, әсемдікті түсіне білуге тәрбиелеу. Композиция – элементтердің жазықтықта немесе кеңістікте бірігуі мен байланысынан құрылған жүйе. Костюмның шығу тарихы. Костюм француз тілінен аударғанда киім-кешек деген мағынаны білдіреді. Костюм белгілі бір ұлттың, әртүрлі қоғамдық топтардың, дәуірдің тұрақты киім үлгісі. Киім үлгілері мен пішіндерінің алмасуы, қоғаммен бірге өзгеретін әр дәуірдің эстетикалық идеалын, көркемдік бейнесін көрсетеді. Костюм әуелден дәстүрлі әдет-ғұрыппен ойын-сауықта, ежелгі дәуір мен орта ғасырлар театрларында, шығыстың классикалық театрында пайдаланылған. Ежелгі дәуірдегі және одан кейінгі театр түрлерінде костюм шартты немесе өз дәуіріне лайықты үлгіде болды. Кейбір мәліметтерге сүйенсек, костюмды ойлап тапқан еврей ұлтының өкілі дейді. Шығысқа жасаған алғашқы жорықтан елге оралған еврей жауынгері қызметшісінен түймелі қара түсті костюм тігіп беруін сұрайды. Қазіргі кездегі еврей ұлтының ұлттық киімі қара түсті классикалық костюмге ұқсас болып келеді. 20 ғасырда ерлер киімінің күнделікті киімі түрлі түсті классикалық костюм болды. 20 ғасырдың 50 жылдарында түрлі түсті костюм сәннен бір жола кетіп, қара түсті костюм трендке айналады. 60 жылдары сән саласында жаңалық орнайды. Костюм ішінен киетін жилет пен ұзын шалбар пайда болып, үштік киім деген атаумен жаңа киім үлгісі ұсынылады. Ерлерге ғана тиісті болған костюмды жаңа дәуірде жұмысшы әйелдер де кие бастайды. Қыз-келіншектер ұзын етекті белдемше мен жейдені ұйқастырып, сыртынан кең костюмды киген екен. Костюм композициясы. Киім бөліктерінің бейнелі, көркем идеялық мағынасын аша отырып, тұтастығын біріктіру. Костюмды құрайтын барлық пішін, материал, оның қасиеттері, түсі, құрылымы және сәндік сызықтары костюм элементтері болып табылады. Костюм композициясының да өз заңы мен ережелері бар. Ол кез келген костюм түрінде орындалуы тиіс. Келісімділік, композиция компоненттері мен композициялық құралдардың киім мақсатына бағынылуы. Композицияның барлық бөліктері мен компоненттерінің өзара және адам дене бітімі мен өлшем пропорциялығы. Композициялық бірлігінің болуы. Композиция тұтастығы. Композиция жоғарыда аталған заңдылықтар мен ережелер сақталғанда ғана тұтас болуы мүмкін. Себебі композиция тұтастығы бүкіл компоненттердің байланысымен құралады. Костюм композициясының қасиеттерімен үйлестіру құралдары стильден, сұлбадан, сызықтардан, пропорциядан, ырғақтан, түстерден, иллюзиядан тұрады. Және осы элементтерге қазір жеке-жеке тоқталамыз. Стиль дегеніміз мәнер, сипат, ерекшелік деген мағынаны білдіреді. Киімде бірнеше стиль түрі болады. Олар классикалық стиль, спорттық стиль, романтикалық стиль, фольклорлық стиль. Классикалық стиль келісті, іскерлі, элегантты, өзгермейтін стиль. Классикалық стильдегі заттар ағылшын жакеті, тік тар белдемше, ерлердікі секілді шалбарлар. Романтикалық стиль – бұл қиял, еске алу, ізденістер саласы. Тарихи костюмге меңзейді және оның пішімін, сәндік әрлеуін алып пайдаланады. Киімде әйелдік қасиеттерді бейнелейтін бөлшектерді, жиектерді пайдаланады. Спорттық стиль қозғалысқа, түрлі жұмысқа ыңғайлы. Демалыс, спортпен жаттығу, саяхат үшін ыңғайлы киімдер. Фольклорлық стиль – ұлттық сипаттағы осы заманғы киімдер. Фольклорлық сипаттағы киімдер сәнділігімен ерекшеленеді. Онда ұлттық құрастырмалы ою-өрнек, кестелер, қол жұмысының көптеген элементтері пайдаланылады. Келесі элемент бізде сұлба. Сұлба түрлері, силуэт, киімнің көрермен көзімен көлемді түрде қабылдауы. Сұлба, заттың кескіні, көлеңкесі, пішіні ұғымын білдіреді. Киім силуэттеріне қарай үш бұрышты,
төңкерілген үшбұрышты, домалақ, қарындаш және құмсағат тәрізді болып 5 түрге бөлінеді. Және қыналу сатысына қарай қынамалы, жартылай қынамалы, тік силуетті болып келеді. Киімдегі сызықтар. Костюмде кез келген басқа бұйымдар сияқты көптеген әртүрлі сызықтар болады. Киімдегі сызықтар 2 түрге бөлінеді. Құрастыру сызықтары, сәндік сызықтар. Сәндік сызықтар модельді жасап шығаруда қолданылатын сызықтар. Сәндік сызықтар горизонталь, вертикаль, қисық, сынық, аралас, параллель болып бөлінеді. Бұл сызықтар костюмнің маңызды бөлігін көрсетуге бағытталады. Құрастыру сызықтары модель композицияның негізін құрайды. Оның тұлғаға дәл келуін қамтамасыз етеді. Бұл иық, бүйір тігістерінің, жеңді қондыру тігістерінің, тағы да басқа сызықтары болып табылады. Келесі элементіміз пропорция. Пропорция ұғымы күрделі бүтіннің ішіндегі құрама бөліктердің байланысы, яғни бір өлшеммен екінші өлшемге қозғалыс деп түсіндіріледі. Киімді үлгілеудегі ең басты фактор болып табылады. Киімдегі ырғақ. Ырғақ киім элементтерінің белгілі бір ретпен қайталануы. Ырғақ қарапайым метрикалық, пропорционалды реттілік, радиал сәулелік болып 3 топқа бөлінеді. Бір элементті бірдей қашықтық сайын қайталанып келуі қарапайым метрикалық деп аталады. Элементтің барған сайын үлкеюі немесе жойылуы пропорционалды реттілік ырғақтылығымен сипатталады. Радиал сәулелік ырғақта элементтер жиынтығы сәуле сияқты болуы мүмкін. Келесі элемент киімдегі түстер. Киімдегі түстер костюм композициясында атқаратын рөлі өте зор. Түс адам көзімен қабылданатын физиологиялық сезім. Барлық түстер негізінен 2 топқа бөлінеді. Түстер костюмның негізгі сапасына әсер етеді. Табиғатта 4 негізгі түстер бар. Олар қызыл, жасыл, сары, көк. Ал қалған түстер осы түстердің араластыруы арқылы және оларға қара және ақ түстердің бірігуі арқылы алынады. Түс костюмның композициясын ғана емес, адамның эмоцияларын және сипатына, тіпті мінез құлқына әсер етеді. Киімнің түсі адамның жас ерекшелігіне де байланысты болады. Жас адамдар жарқын түстерді жақсы көреді. Егде адамдар тыныш түстерді қолданғанды жақын көреді. Түс кез келген киімнің маусымдық көрінісі. Кейбір түстер матаның тығыз әрі бұйым формасын шығаруға, фактурасын сезініп көрсетуге көмектеседі. Жаңа айтып кеткеніміздей түстер 2 топқа бөлінеді дедік. Ахроматикалық түстер және хроматикалық түстер. Ахроматикалық түстер ақ, қара және сұр түстің барлық реңктері кіреді. Ал хроматикалық түстер негізінен боялған деген мағынаны білдіреді. Бұл топқа барлық спектрлі түстер кіреді. Олар қызыл, жасыл, көк және солардың аралас түстері. Келесі элемент бізде киімдегі иллюзия. Жалпы иллюзия дегеніміз латын тілінен аударғанда призрак, көз бояушылық деген мағынаны білдіреді. Олар негізінен 3 топқа бөлінеді: физикалық, физиологиялық және психологиялық. Физикалық иллюзия дегеніміз күн сәулесінің шағылысуы, сәуленің сынуы барысында байқауға болады. Физиологиялық иллюзия дегеніміз көз бояу, ол адамның көзінің құрылымына байланысты көздің көрермендік жазықтығына қарай түрліше сезінуі. Психологиялық иллюзия дегеніміз тұтас форманы қабылдауға назар аударуы, жинақталған тәжірибенің әсері болуы мүмкін. Костюмның көз бояушылық әсері физиологиялық, психологиялық тұрғыда пайда болады. Әсіресе түстік үйлесімділікті қабылдауда көз бояушылықтың әсері күшті. Ұзындықтары 1-2 кесіндінің біріншісінің ұшы сүйір, екіншісі доғал болса, онда біріншісінің көлемі ұзын болып көрінеді. Екіншісінің ұзындығы қысқа болып көрінеді. Етегі кең киімдер адам фигурасын толық әрі кішірейтіп көрсетеді. Егер жол